Достар, міне ауылымызға да келіп қалдық. Медикоштың ауылына келіп қалдым. Енді Медикош тауып алсам. Так, мына жерде біреу жүр ғой. Ана Медикош қой. Е, Медикош. Қалайсың, Медик? Е, мен танымайсың ба не? Е, онда танымасаң танысайық, онда менің атым Зефл. Мен сені танитын едім. Фото ма, фото? Иә, иә. Мен дейтін өзімнің ауылымнан көшіп келдім саған. Көшіп келдің бе осы? Иә, иә. Короче, сенімен енді сол сенімен бірге не істейін, тұрайын дегенім ғой. Жоқ, маған бір не ауылды көрсетшейші. Короче, мына бұл жақта почти главный мен, әрі мэр сайланып жоқ. Аха. Так, осы жерден біз мына алып аламын десең алып ал. Осы үйді алып алатын шығармын мен. Кезек бағасын айтамын. Бағасы 1000 изумруд. Ё-ма, менде 1000 изумруд жоқ қой. Ойнай, мен кетіп шығады. Все, все. Мынаның атын білмеймін, бір бәле бір. Біреудің үйі ма? Айтпақшы, бұл жақта жителдер неге кетіп қалды ғой қалаға? Бізде дамып кеткеннен бәрі. Ай, все, все. В общем, қадап кетті ма сені? Иә, мен просто кетіп қалғанмын ғой. Бұл жаққа енді. А, все, все. Мен де бүгін ғана кеттім. В общем, ауыл осындай дейсің ғой. Иә, осындай ауыл енді. Огородтардың бәрін мен егемін. Все, все, онда осы ауылды дамытайық екеуміз бірге. Дамытқанда, дамытып. Бәрі саған көмектесіп тастайын. Иә, осыны алатын болдым. Так, 40 изумрудын әкетейік, короче. Мә. Қойып бала. Жібердім. Қайта тұтады. Все, болды. Все, все. Все, болды, осы сенікі енді ішіп немене алады. Иә, өзім дұрыстап аламын ғой. Давай. Давай, давай. Енді достар, міне Медикош бізге үйін сатты. Енді үйлерін сатты деген. Короче, осыны алып енді дамытатын боламыз. Енді Медикошпен жайлап дамытсам ауылды. Медикош та жақсы бала екен, короче. Енді маған так, короче, маған магазинге барып енді квадрат, короче, төсек анау мынау сатып алу керек екен. Төсек жоқ екен ішінде. Енді, короче, сол. Иә, қазір достар, қазір Медикошқа барып айтып барайын. Енді ода төсек анау мынау бар ма екен? Сұрақ барайын. Тук тук тук. Медикош. Қайсың кетіп тұрған? Бана мен ғой. Адам ұйықтатпадың. Не болды? Сенде артық заттар жоқ па? Ана төсек деген сияқтылар. Маған керек еді. Не болды ба? Иә, иә. Болды, қанша изумрудың бар? 5. Мә, мынау бар, короче, бар осы енді. Қазір саған берейін. Қазір саған жіберейін, қазір күте тұр. Міне. Қанша? 14 изумрудқа? Иә. Енді бастапқыларын бере аламын мен. Қазір аш көр. Ё-моё, достар, өзінің андай сундугі бар екен да. Болады. Күте тұрайық. Кетіп жүр. Так, енді Медикош бәрін сатып алып, маған салып берсе. Қайсы? Сен бәрі сенікі ме? О. Изумрудым кетіп қалды ішінде, әкеле. Ма, ма. Бәсе. Түсінбей. Все, все, рахмет саған. Иә, ішін көремін ғой қалай болғанын. Иә, иә, қазір алып тастайын. Енді достар, бізге Медикош, короче, заттарын сатты десек те болады. Енді осы ішін енді әдемілеп қылып керек. Короче, примерно осылай істейміз. Так, астына, короче, осылайынан примерно осындай болады, осылай. И осылай. Короче. Ана достар, короче, мына жерді осылай деп салып жатырық. Енді мына жерін алып тастайын, короче, мына жер маған керек емес. Осылай ала тұрайын. И осы жерге так төсегімді қояйын былай. Сосын қасына так мына жерге мынаны қояйын. И сосын так қай жерге? Примерно осы жерге печкамды қояйын. Мынау тұра берсін, маған тамақ ішу керек болады. Сосын мына жерге бір мына жерге бір факел, и мына жерге бір факел қойып жіберейін. Осылайынан болды. Все, енді маған әдемі болатын шығар. Ну, так былай істеп жіберейін. Так, осылай, осылай. Так, мына жер үйлеспей қалды. А, жоқ, жоқ. Осылайынан былай салып жіберейін, былай салайын. Осылай. Енді мына жерді ақ. Так, мына жерді ақ қылайын керісінше. Мына жер үйлеспей қалады да былай. Короче, былай қойып жіберейік. Мына жерге мынаны қояйын. Так, болды. Осылай тұра берсін. Короче, осылай тұра берсін енді. Мына жерге пешкені қойып жіберейін. Дұрыс қоя алмай қалыпты. Так, короче, енді ішін жасап бітірдік. Енді Медикош тауып алайын. Так, Медикош қайда екен? Не істеп жатыр ол? Так, Медикош мынаның үстінде жүр екен. Қазір үстіне шығайын оның. Так. Алло, Медикош. Ё-моё, достар, Медикош құлап қалды енді. Барып көмектесу керек. Ей, сен қорқытқың келмеді, бірақ құлап кеттің ғой сен. Ё-моё. Енді Медикош, біз не істейміз мына ауылды? Қалай істейміз? Ей, менімсіз махаббат, мен жан сүйемін. Йо, Медикош ауырайын депті енді. Йо, Медикош базар жоқ. Қазір енді, в общем, достар, Медикошқа қыз керек сияқты, чё-то мейірімсіз махаббат деп жүр ғой. Енді алда. А, еште емес, еште емес. Енді не істейміз? Ауыл дамытамыз, а? Үйіңді болдың ба айтпақшы? А, иә, үйіңді болдым, маған қарап жібершейші. Знаешь, әдемі болып. Е, короче, осылай қойып қойдым. Е, нан қалай жатасың? Осылай жата бересің ғой. Все, әдемі болып қалды. Е, сол нормально болып қалды әйтеуір. Енді бүгін не істейміз? Не план бар? Жоқ. Сол, сол. Е, короче, не істейік енді? Енді бізге жителдер керек та. Е, жителдер пайда ертең келіп қалуы мүмкін, звондап айтып қойғам. А, все, все, ертең келсе келеді ғой. Мен компьютер заказ беріп, самал ноутбук алып мүмкін ба? Айтпақшы сол бар екен ғой. Иә, иә. Енді достар, бұйырса мен осы үйімді ауыстыратын боламын. Енді мен де кішкене жұмыс жасап, изумруд тауып, короче, үйімді ауыстыратын боламын. Екеуміз үй соқпадық па? Екеумізге. Қалай қарайсың? Әу. Ау. Жетісір. Иә, иә. Айтпайсың ба, мен қуып жүр. Бәрсен, бәріңе сенім достар, сендермен бірге бұл көр, чё там, қалайсыңдар, достар? Енді міне Медикош амандасып жатыр. В общем, енді каналға жазылып тіркеліп қойыңыздар, лайктарыңызды басып қойыңыздар. Короче, енді Медикош, енді екеуміз үй саяқ келесі неде, бөлімде. Осы салайық та, сен де ютуберсің. Иә, екеуміз үй салып, короче, компьютер заказ етейік. Ба, ол үшін жұмыс істеу керек. Иә, Фермерлікпен айналысу керек. Иә, сол не істеу керек енді өзімізге, да? Көп жұмыс жасау керек. Короче, не істейік? Сол келесі серияда екеумізге үй салып, компьютер заказ етейік. Осы бүгін күні бойы жұмыс жасайық та. Огородпен жұмыс. Және де Зефл, енді сіздер лайктарыңызды басып тіркеліп қойыңыздар. Ал ендеше, давайте.